Хабарымызды жалғастырамыз. Үй менікі деме. Ақтөбеде жаңа пәтер сатып алған 15 тұрғын далада қалуы мүмкін. Себебі, қыруар қаржыға сатып алған баспаналарының 3 жылдан кейін басқа қожайыны пайда болған. Сөйтсе, Ақтөбе ажары тұрғыны кешендегі пәтерлерді алаяқтар алдап сатып кеткен. Сондықтан жаңа қожайындар баспаналарын босатуды талап етуде. Мәселенің мән-жайы келесі бейнематериалда. Баспанасыз қалу қаупі төнген тұрғындардың барлығы 2020 жылы осы Ақтөбе ажары тұрғын үй кешенінен пәтер сатып алған. Олар қор арқылы келісімшарт жасағанмен құжаттың түпнұсқасын қолына алмапты. Мен қалай аузымды ашып қалғанымды өзім білмеймін. Сендік, енді бәріміз адамбыз ғой, сендік. Сосын айтты жаңағы доверенность бар деді. Ол доверенсі, со Алматыдағы жаңағы нотариус, өзі бір ұзын жігітпен де келді, прокурор, представитель деп. Бәрін сеніп қалып, қағаз, со Алматыға барып, жаңағы фондқа барғанда барып, бір білді қызым. Ондай білмейміз, ондай адам бізде жоқ, қалай сіздер сондай қапқанға түстіңдер деп. Тұрғындар кепілде тұрған пәтерлерді алматылық проблемалық несиелер қоры арқылы шаршы метрін 100 мың теңгеден сатып алғанын айтады. Ал кейін сол пәтерге кіріп жөндеу жұмыстарын бастаған. Мен өз қолыммен аэропортқа барып ақшамды сол әйелге апарып бердім. Келісімшартқа қол қойдық. Келісімшарт өте сауатты жазылған. Ол сол рейспен Алматыға ұшып кетті. Содан кейін ол әйелді көрмедік. Кейін алданғанымды бірақ білдім. Не құжатсыз, не қаражатсыз қалған тұрғындарға жаңа қожайындар бұл пәтерлерді босатуды талап етуде. Оған көнбесе нарықтағы бағамен қайта сатып алу ұсынылып отыр. Бірінші ақпаннан бастап бізді үйден шығарып жатыр, сотқа берді. Қазір пәтерлерде светті өшіріп тастады, 5 пәтерде жарық жоқ. Кейін суды сөндіреміз деді. Ал жылыту маусым біткен соң тіпті қуып шығады. Алаяқтардың арбауына түсіп қалдым деген тұрғындар полицияға арызданған. Қазір қылмыстық іс тергеуге жіберіліпті. Аталған дерек бойынша Ақтөбе қаласы полиция басқармасының номері 2-ші полиция бөлімімен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-ші бап 4-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті тұлға қазіргі таңда қолхатпен жіберілді. Осы іс бойынша 16 жәбірленуші өтіп жатыр. Қыстың көзі қырауда, далада қаламыз ба деп қауіптенген тұрғындар сот шешімін күтуге мәжбүр. Енді бұл істер келіп, наурыз айында сотқа жолданбақ. Сәбит Әлдебай, Жаңалық Ақаш, Денис Қырамов, КТК, Ақтөбе.